армысыздар ағайын, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы аты аңызға айналған ойшыл Лев Гумилев атындағы Еуразиялық университетінің жетекші профессоры, философия ғылымдарының докторы, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты, академик Шабайхан Мүбәракұлы Әбділдин мырза. Студиямызға қош келіпсіз. Шабайхан аға, кезінде өзіңіз негізін қалаған қазақ философиясына бүгін көңіліңіз тола ма? Енді мынау қазақтың өз ежелден философиясы бар. Оның ішінде қазақтың философиясы кешегі Бұқар Жырау, Абай, Шәкәрім, Шоқан. Ол сонымен бері қарай қазақтың кәсіби философиясы қалыптасты уақытында. Сол кәсіби философияның ішіндегі енді менімен байланысты бұл диалектика, диалектикалық логика, дүниені таным, сөйін философия тарихы. Ал енді біз Совет үкіметінің кезінде мынау диалектикалық логикадан әлемге белгілі мектеп қалыптасты Қазақстанда. Енді мынау егемендік алғаннан кейін біз бұрын енді мешеулеу қалған, біз өзіміздің философияның тарихын, өз философиямыз, содан кейін кейбір мынау әлеуметтік мәселелер жөнді. Бұрын аздау қарылған проблемаларды қарабатты біздің институт философии, басқа кафедрадың барлығы. Қазіргі кезде философтардың айналып жатқан проблемасы негізінен сол ұлттық мәселелерге, руханиятқа байланысты. Бірақ философияның іргелі проблемалары туралы сіздер шешкен. Сонымен айналысып жатқан сияқты. Соған, бұл енді шын айтқанда қиын. Бұны көтеру үшін анау Платонды, Аристотельді, Кантты, Гегельді, әлемнің ғылымдарын, сонымен бірге қазіргі ғылымның теориясын білу керек. Қазіргі ғылымдарды білу керек, мысалы, мынау физиканы, математиканы деген сияқты заманда біз осылай жасадық. Ал енді сондықтан да мен мұны ойлаймын. Біз енді жасадық, менің жуырда 10 томдық кітабым шықты. Ал енді басқа да жасаватқан осы бағытта жігіттер бар. Бірақ енді кейін біздің жастар осыған көңілін көп бөледі. Себебі өзің тапқан, өзің жасаған, сені әлем мойындағандарға жабысу керек қой. Бір басқа нәрселерді мысалы нетпес. Сондықтан да мен мұны ойлаймын. Жалпы енді ұлттық тема басқа мәселелермен шұғылданғанымыз өте дұрыс. Мәдени мұрамен шұғылданғанымыз өте дұрыс. Сонымен бірге жаңағы философияның ілгерілік күрделі әлемдік проблемаларын да мен де шұғылдану керек деп есептеймін. Әсіресе таным теориясы. Әрине. Сонымен қатар өзіңіз айналысқан логика, диалектика бұлар ең күрделі проблемалар ғой. Және де бұл әлемге ортақ проблемалар. Адамзаттың ақыл ойына байланысты проблемалар. Айтқаныңыз өте дұрыс. Мысалы, біз 4 томдық диалектикалық логиканы жасап шықтық. Гегельдің наука логикасынан кейін. Бұнда ешқай жерде жасалынған жоқ. Сол сияқты, мысалы, біздің көтерген мәселелеріміз әлі, мен жуырда сол конгресте болғанда байқадым. Біз әлгі шетелдеп деп жабыса кетеміз ғой, шетелдеп. Шетелдің енді олардың да өздерінің проблемалары, олардың да көтерген мәселелері бар. Бірақ жаңағыдай іргелі ең философияда мынау таным деген, дүниені тану деген, теорияда деген философиядағы ең керемет проблемалар. Әрине. Сондықтан да бұл жағынан Қазақстанның үлесі бар. Болады деп есептеймін. Абайдың 150 жылдығында жасаған баяндамаңыз есімде. Сонда сіз Иммануил Канттың бір сөзін келтіресіз. Гений образец нации деген. Сол Абай туралы қандай пікірдесіз? Абайдың философиясы әрине кәсіби философия емес. Десек те Ницше, Шопенгауэр сияқты эпистолярлық жанрдағы философия деп қабылдауымызға бола ма? Бағалауымызға. Мен сізге айтайын. Мынау мен Абайды оқыған сайын Абаймен көп шұғылдандым. Оқыған сайын таң қаламын. Абайдың кереметтілігіне, Абайдың ақылдылығына. Қазақ халқының ақылының ең биік шегі, биігі сол Абай деп есептеймін. Жаңа өзің айтқандай мына Кант былай деген. Өзі көрінгенді гений деп айта береміз ғой. Анасам дейді гений деген бір мәдениеттен, ғылымнан соның образесін береді.
басқалар сол тәсілмен, сол формамен жазады әрі қарай дегенде. Мысалы айтайық, әлемде Шекспир жаңа тәсілі келді. Гёте. Сол сияқты жаңағы біздің қазақ даласында Абай жаңа әкелген. Абайдың тек қана философиясын, оның шығармаларынан басқа, оның өлеңдерінен одан айырып қарауға болмайды. Абай бір тұтас рухани дүние. Сондықтан да Абай біздің қазақ халқының рухани дүниесіне, дүниеге көз қарасына, оның кісілігіне, осының барлығынан, тіпті өлеңінің ұйқасына, барлығына жаңа форма әкелген адам. Сондықтан да біздің барлық әдебиетіміз сол Абайдан бас алып, сол әрі қарай тарап өсіп атқан. Сондықтан да Абай бізде ені, ол Абай. Әрине Абай қазаққа қатысты көптеген бүгінгі күні күрделі деп есептейтін сын айтты. Бірақ десек те бүгінгі күні Абай тұрғысынан келсе қазаққа не қажет деп ойлайсыз? Қандай мінезден арылу керек, қандай қасиетті табу керек? Сіздің сұрағыңыз өте жақсы болды, менің көңілім ойнап отыр. Себебі мынау Абайдың заманында Абай өте қатты қазаққа көңіл бөлген мәселесі мынау ғылым, білімге көңіл бөлді Абай. Осы ғылымға көңіл аударыңдар, біліңдер. Себебі барлық адамшылықтың, барлық өсу дамудың кілті білім деп есептеді. Ал енді одан кейін бір жаңа идеяны мынау кімдер айтты? Ахмет Тұрсынов, Міржақып Дулатов, Әлихан Бөкейхановтар. Олар еркіндік идеясы. Қазақ халқы басқа халықтармен тең болу үшін, қатар болу үшін ол тәуелсіз болу керек деген идея. Бұл керемет идея. Ал енді қазіргі жағдайда қарасақ не керек деп. Бізде жалпы білім бар. Ғылымда бізде ептеп дамып жатыр, дамиды деп мен оған сенемін, сөз жоқ. Технологиядар, тамаша қалалар салып өсіп, ел қатарында өсіп келе жатырмыз. Бірақ бүгін қазақ халқына менің өзімнің ойымша ең бір көкейтесті мәселе керек болып тұр. Ол қазақ халқына мынау кісілік, адамшылық, тазалық. Бұл өзі бүкіл философияның тарихын, бүкіл әлем тарихтың қарасаң, мынау адамшылық деген, кісілік деген. Бұл әр халықтың тірегі, соның сол халықты ұстап тұратын. Сол халықты мысалы мына қайуан болып кетпеу үшін, басқа жаққа қауытып кетпеу үшін, сол адамдық қалпын, азаматтық кісілік қалпын сақтау керек. Ол сақталмаған жерде жоқ. Сен ақылды болсаң да, техникаң, әскери күшіңді керемет болатын болса, аяқ астынан құлап қалады. Қазақ мың жыл өмір сүрген халық. Кемшілігі болған, Абай айтқандай. Бірақ сол мың жылда біз сақталып қалған себебіміз, талай мың өліп мың тірілген халықпыз ғой. Сонда біздің қазақ халқы білімі жөнді болмағанмен мынау бала тәрбиесіне, кісі тәрбиелеуге, мысалы жақсы ортада соған қатты көңіл бөлген. Мысалы қызға 40 үйлен тию дейді, әке көрген оқ жанат дейді. Мысалы сондықтан да сол ауылында бір жақсы кісілер болса, содан тәлім алу керек, сондай болу керек деп мысалы осыған. Себебі сол тіпті басқа жағдайлары мешеу болса да, осы адамшылық жағды біздің халқымызды сақтап, сондықтан да келешек іргеміз, мемлекетіміздің іргесі, халқымыз өзі дұрыс болу үшін мысалында бізге ең керек нәрсе, қазір мен сөйлеймін, осы адам болып ұяттар, сол жаңағы тазалық мысалында. Осыны Абай қатты айтқан. Абай да, шәкірім да. Осы мәселелер болса халықымыз жақсы болады. Жабай хан аға, өзіңіз ақыл проблемасымен айналыстыңыз философияда. Сонымен қатар жаңағы диалектика, логика деп жатырмыз, таным теориясы деп жатырмыз. Әлемді тануға бола ма? Егер әлемді Құдай жаратқан деп есептесек, онда сіздердің кезіңіздегі дүниені материалистік тұрғыдан түсіндіру жалған болып шыға ма? Расында бүкіл философияның өзі
ақыл алым. Бұның ең бірінші мәселе құрша разум дейді ақыл. Одан кейін жаңа кісілік мәселесі үшінші ұлы сезім. Ал енді дін мәселесін айтайық. Дін мен ғылымды қарсы қоймау керек. Материализм де ғылымға жақын. Себебі ол бізді бүкіл қазір енді бүкіл әлемде біз ғылымның қалай туғанын, галактиканың барлығы қалай шығып жатыр, осының барлығын түгелмен қазір көріп отырмыз, біліп отырмыз, уже үлкен физиктер, космологтар жасап жатыр, иә. Алапат жарылысқа дейін. Осы уақыттың да енді осының барлығы дұрыс емес деп айтатын болсақ бір ғой. Ол просто өте қате пікір. Ал енді мен дінге қарсы емеспін. Дінді ұстансын. Әрбір жеке адам, мысалы, өзінің ұстанғаны да дұрыс деп есептеймін. Ал енді бірақ осы екеуін қарсы қойып, не ғылым, не дін деген ол дұрыс дұрыс емес. Мысалы, айтайық, дін деген мынау жүрек мәселесі. Сіз мүмкін, мысалы, айтайық, сіз сенесіз, ол сеніңіз сіздің адам болуға көмектессе, оның ешқандай жаманшылығы жоқ. Сіз сонымен қатар Қазақстан мәдениет қайраткерлерін ақтау жөніндегі комиссияның мүшесі болдыңыз. Бұл қай жылдар еді және кімдерді ақтадыңыздар? Сіздің кездеріңізде ақталды ма мысалы қазақтың жазушылары, ақындары және қазір айтайын. Алаш қайраткерлері. Осы менің енді өмірде ғылымда істедім. Ғылымда еңбегім бар, мысалы әртүрлі қызметтер істедік. Соның ішінде менің бір көңілім толып өзіме бір мақтаныш ризалық туғызатын осы менің сол анау зиялыларды, біздің ең кереметтей зиялыларымызды ақтау комиссиясының төрағасы болған. Бұл өзі былай болды. Бірінші шәкәрімнен бастадық. Соның алдында бізге Совет үкіметінің академиясының комиссиясы келген үлкен. Сол комиссия келгеннен кейін сонда бір үлкен ғалым Денішітпеген. Сол сұрады. Осы сіздерде бір баяғыда үлкен Ахмет Байтұрсынов деген ғалым бар еді. Сол не болған екен сонда қыз? Сен де ол өзі оған біздің республика дайын емесінде. Содан кейін анау кеткеннен кейін менен Камалиденов сұрады. Мынау бір провокатор емес пе? Мен айттым, жоқ, ол үлкен ғалым. Қайда? Бұл тілші Совет үкіметінің ведущий тілшісінің бірі. Содан кейін Қазақстанда басталды осы мәселе. Басталғанда бірінші шәкәрімнен басталды. Себебі оның ол мәселе бұрында көтерілген, оның алдында бір 10 жыл бұрын. Бірақ оны қала жауы деп, ұлтшыл деп жауып тастаған екен. Содан кейін біз оны жаңа комиссия құрып, сол комиссияның мені төрағасы сайлағасын. Сонымен қарасам, енді өздеріңізді оқып жатсыздар ғой, періште екен. Тіпті бір ұлтшылды, не болмаса бір орыс халқына бір айтқан жаман сөзі жоқ. Мысалы, өзі жақалып адамшылық, адам баласының адамшылығын қорқыған адам. Сіз айтқан кісілікті зерттеген? Иә. Содан кейін сол кісіні жазып комиссияға әкелдік. Әкелдім бюроға. Менің баяндамды қойды. Сол баяндаманы айтып бітірсем, бізге мына КГБ мен История партия бізге отрицательный берді. Енді менің лауазым жақсы болды, себебі бюро ЦК-ның комиссиясы болғаннан кейін. Сонда жаңадан келген Мирошник деген КГБ-ның бастығы орнынан тұрып, мынау Әбділдиннің комиссия не жұмысымен не справился еді дұрыс. Себебі деді, бұлар оны мақтапты. Негізінде ол ұлтшыл. Ол Совет үкіметіне оқ атқан, кулактардың көтерілісін бастаған, өзі сонда сол атыста өлген баласы Қытайға қашып кеткен. Ол 80 жылдардың аяғы ғой сонда? Иә, 87 жылы. Содан кейін мен бұл әлі қайда Совет үкіметі әлі мығым өзді. Қайта қазақтың ұлтшылдығы деген қаулы шыққан. Ал енді шыбын шіркей естіледі әлі. Еді бюрода. Сол кезде маған бір көмектескен Нұрсұлтан Әбішевтің бір көмегі болды. Осы айтты біз неғып отырмыз. Тағы бір адам сөйлеп ананы қостысы онда құрш едік. Мынау комиссияның бастығы айтсын деді. Сонда орнынан шықтырып мен
айттым, мен келіспеймін Алексейдің сөзімен. Бұл тек қана комиссияның ойы емес, Семей обком партиясының ойы, Абай аудандық партия комитетінің ойы. 300 адаммен сөйлестік. Содан кейін оның ана ойда атып жаңа протоколы жасаған адамдардың протоколы юридический күші жоқ. Себебі өздері қолмен жазған. Содан кейін өздері атып тастаған. Содан әйтеуір сол бір сөзім дұрыс тауып кетті. Сол біздің комиссияның айтқаны дұрыс деп шықты. Содан Мирошникке айттым мен. Мен Ленді жатқа білемін. Қате жібермеймін мен деп. Содан жақсы болды. Ахмет Байтұрсынов, Тұмыржа Ақып Тулатов, Жүсіпбек Қаймағұлов барын ақтаған кезде, одан да басқаларды. 90 жылға дейін ақтадыңыздар ғой. Жоқ, сонда жоқ, мұның барлығы 80 жылдың аяғында уже бітірдік барлығын. Содан кейін 90 жылдың басында уже мынау Олжас, ол кезде уже Олжасты ақтадық. Ақтаған дейін Олжасқа жабытқаны соның бәрін дұрыс емес деп шығардық біз. Азияға байланысты. Иә, Азияға байланысты. Одан кейін мынау ЦК Компартияның Қазақстанның 30-шы жылдан 23 жылға дейін алған қаулылары бар екен. Бұл қаулыда бір аман қойған адам жоқ. Бәрін анау ұлтшыл, мынау бәлен ескішіл, тіпті Сәбит Мұқановтың өзіне жабысқан Есмағамбет Смайыловтар, оны орнынан сол сияқты қаулы толып жатыр екен. Соның барлығының күшін жою деген мен бітірдік содан. Кітаптарын басу қаулысын алды ЦК, содан кейін соны академия досын жүзеге асырдық. Мынау әдебиет институты бар, тарихи институттар бар, біздің институттар көмектесіп. Бірақ бір айтып кетейін дегенім, қарасақ бізде ешқандай материал қалмапты түгелімен жойып. Соға бізге үлкен нәрсе мынау Ленинградтың Салтыков Щедрин атындағы библиотека бар ғой. Соның үлкен пайдасы дейді мысалы. Себебі жаңағы кісілердің кітаптары, құжаттары, керек нәрселер сонда сақталған екен. Сіз жоғарғы кеңесінің депутаты болдыңыз, Қазақстан парламенті сенатының депутаты болдыңыз, сонымен қатар журналды да басқардыңыз, басқа да түрлі комиссияларды басқардыңыз. Осы ғылыми жұмыс, қоғамдық жұмыс, мемлекеттік жұмыс шуын қалай алып жүрдіңіз? Жалпы өз әлі адам дегеннің өзі жас кезінен бір өзінің ойы болады ғой, кім болсам екен деген мысалында. Мұраты. Мұраты. Мен өзім сол ғылыммен ғана шұғылдансам, біліммен ғана деген ойған осылай болған сәуелді. Ал енді бірақ мынау егемен енді ялдық қой. Енді одан кейін мені қызметтен академияның ол ғылым жағынан ғой, директор, институт, вице-президент деп сол жағынан көтере бастады. Бірақ мынау тәуелсіздік деген бұл енді керемет нәрсе. Мен сол тәуелсіздікке өзім осы күнге дейін ойлаймын, бақытым мен. Себебі осы талай кереметті ағаларымыз армандап жетпегенге мен жеттім, көрдім. Сонда сол тәуелсіздікте құр ғылыммен сыртта жүгеннен гөрі араласу керек екенін ойладым. Себебі ол жерде өзімнің сөзімді айтуым керек қой. Өзімнің ойымды айтуым керек. Мысалында мынандай мәселелер көтердік біз басында. Қазақтың ұлттық мемлекет бар Қазақта. Қазақтың келешек мемлекет ұлттық болу керек. Екінші, унитарлы мемлекет болу керек. Қазақтың тілі мемлекеттік тіл болу керек. Қайтыстар болып толып жатқан. Содан кейін қазақтың мәдениеті Қазақстанда эпицентр болды. Осы жөнінде сөз айту мысалында керек болды. Академиктер солай жасады. Мен де шамам келгенше осыған араластым. Содан кейін жаңа өзіңіз айтқандай, мысалында 10 жыл мен мынау адам құқығын қорғау комиссиясының төрағасы болдым. Жаңағы депутат бола жүріп, жаңағы сенаттың төрағасы болдым ғой комитеттің. Халықаралық жағдай, қауіпсіздік, сөйтіп қорғаныс. Сонда жүріп, бірақ бір рет лекция оқымағаным жоқ жылда. Жылда мынау жарты ставка, не болмаса 25%-тік ставкада мен Алматыда университетте, Алматы қазгуде, не болмаса жаңағы не деп, повышение, не деп.
ал университетте, ал енді бұнда да университетте келес алысымен, 96-98 осында келдік, келес алысымен мен жарты ставкада істедім. Оны ақшасы үшін істегім жоқ. Мынау мен білдім. Қазақша да оқыдыңыз ғой, орысша да оқыдыңыз. Орыс, мен екі тілде, қазір де сол екі тілде қатар оқимыз. Себебі бір группаға орысша оқыса, бір группа қазақша. Сонда менің ойым, қайта қайтып білетін осы білім мен ғылым деп мен ойладым всегда. Сондықтан да мынау формадан айырылмау керек қой адам. Адам жаза беру керек. Мысалы мен осы 5 жыл бұрын, 6 жыл бұрын 5 томдық шығып, биыл мысалы мен 10 томдық кітап шығардым. Тағы да дайындап қойған бірнеше кітаптың қазір несі бар. Енді оны Құдайға шүкір көмектессе басарым деп отырмын. Ал енді бұл енді менің өзімнің негізгі қарманым ғой. Мысалы да лекция оқу, содан кейін бірдеңені жазу деген. Сондықтан да сол екеуін, бұл екеуі біріне бірі көмектестім деп есептеймін. Мысалы да сенатта нелер болады, дискуссиядар болады. Мысалы шетелде мынау ОБСЕ-де дискуссиядар болады. Мысалы да мынау барлығы, сонда сен сөйлейсің. Сонда сөйлегенде қалай кереметтей адамдар болады, солардың алдында сөйлеген оқытып, одан сенің сөзіңді тыңдау керек қой. Платон, анау Кант, солардан келсең, сенің өрең жоғары болады. Себебі сен дәлел айтасың, себебі жаңағы, вот мысалы мынау демократия жөнінде мен бір үлкен кітап жаздым. Себебі бұл демократияның ең басындағы, ең дұрыс мықты сөздерінің барлығын жазған бұл философтар. Көрдіңіз ба? Сондықтан да бұл екеуі бір мынау білімменен саяси жүйе, әсіресе мынау заң шығару жүйе. Бұлар бірімен бірі тығыз байланысты. Жабайхан аға, сонымен қатар сіздің әулетіңіз ғылыми әулет болған сияқты, туған ініңіз физикамен айналысты, қазір әрине бұл дүниеде жоқ, бірақ Қазгуда ректор болды. Семьяда қанша болдыңыз? Қаншасы ғалым болды? Біз. Мен осы бір мәселе айтайын. Расында да біз бір семейден екі академикпіз. Сол мен інім Мерхан екеуміз. Ал енді біздің бір үлкен әсер еткен мынау менің әжем. Сол кісінің қазір ойлап талдап ойлаймын, осы ғылымға құмарлық, білімге құмарлық, рухани дүниеге құмарлық қайдан басталды деп. Соны қарасам, мен екінші класс оқып жүргенде ол кісі маған 9 батыр жинағын сатып алып берді. Батырлар жинағы бар ғой. Иә. Соны оқып күнде үйге қонақ келсе күнде оқисың, әлі әрдеңе жаттап аласың ғой. Соны бар ғой. Содан үйірлік бастады мына рухани дүниеге. Жақсы әңгімелерге мысалымды айтайық. Содан кейін ақындардың сөздеріне. Мен тіпті бір кезде менің інімде екеуміз ақын боламыз, жазушы боламыз деп жүргенбіз мектепте. Ал енді соның үлкен пайдасы мынау кейін физиканы білуге де, философияны білуге, тіпті әлемнің тайнысын білуге жаңағының көмегі болды. Себебі өзі адам шу дегенде өзінің халқының рухани құндылықтарымен танысуы керек. Оны жақсы білуің керек. Соны егер бойыңа жақсы сіңіріп алып, жақсы білсең, оның әрі қарай соның үстінде мысалы біле бересің. Себебі ғылым деген білім бүкіл рухани мәдениет бір ғой. Бұның барлығының логикасы бір өз. Ішкі сыры бір бұның бәрі. Ол әлгі анау Кант, Платон мысалы Хайдеггер, олар не деп айтсаң, мысалы осының барлығы біздің сол жаңағы ой, біздің де рухани дүниемен байланысты, көрдіңіз бе? Сондықтан да меніңше ойлаймын осы қазір. Сол кісілікке де, рухани құмарлыққа да басынан өзіңнің төл мәдениетіңнің құндылығымен сусындауың керек. Мысалы да мынау Абайды мен тексергенде қарап отырмын. 15 жасында Абай бүкіл қазақтың фольклорын біліпті. Көрдіңіз бе? Содан кейін әрі қарай ұл жақете береді, көрдіңіз ба? Ал егер де жаңағыдай мен сусынданбаса, ол
ол тек қана анау фундаменті жоқ сияқты болады, көрдіңіз бе? Сондықтан да кішкентай күннен бастап сол жаңағы өзінің төл, сонымен қалып қоюға болмайды әрине. Сондықтан да сол, соның басы, соны жақсы білген дұрыс деп есептеймін. Енді сөз соңында айта кетсеңіз, Абайды сіз жақсы зерттедім деп айттыңыз, бірақ Абайға деген сіздегі махаббат ұрпақтарыңызға ауысты ма, олар оқи ма Абайды? Енді мен сізге мынаны айтайын. Расында да мен Абайға ылғи таң қаламын. Мысалында мынау кейбір философияның үлкен білімді адамдар түк білмейтін нәрсені Абай әлгіні біледі. Сен Абай өте оқыған адам. Өте мындай салында мынау бүкіл грек философиясын, мысалында айтайық, жаңа философияны, жаңа суфи, араб әдебиетінен, мысалында мынау фарс солардан жақсы білген кісі ол кісі. Ал енді мынандай, мен Абайға расында да құмарым. Мен сізге мынаны айтайын. Менің немерем бар, Андас деген. Сол немерем осыдан екі жыл бұрын. Абайдың 10 қара сөзін айтып жатқа айтып. Сол осы қазақ тілі конкурсында бірінші орынды. Жабайханаға студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге көп рахмет. Қазақ философиясына байланысты тың ойлар, жақсы пікірлер айттыңыз. Өзіңіз де үлкен үлес қостыңыз қазақ философиясына, қазақ қоғамының дамуына. Осымен біздің уақытымыз аяқталып қалды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар.